Мемлекеттік қызмет істері академиясы оқу жүйесінің жаңа бағытын көрсетті. Енді оқуға түсетін талапкерлер эссе жазып, оқытушылар алдында сұхбат беретін болады. Сонымен қатар, биылдан бастап академияға қабылдану үшін талап етілетін жоғары білім дипломының орташа бағасы өсіп, емтихандардың балдар сомасы да жоғарылаған. Магистратура мен докторантураға қабылдау ережелері қайта қаралып жатыр. Электрондық үкімет порталы арқылы қашықтықтан құжат қабылдау жүйесі енгізілді. Мемлекеттік қызметкерлерді қайта оқыту мен біліктіліктерін арттыру істері де жаңа сипатқа ие болды. Мысалы, бұрын болмаған қызметкерлерге көшбасшылық, сөйлеу мәнері және этика сабақтарын үйрететін пәндер қосылып отыр. Бізге біліктілік арттыруға келетін мемлекеттік қызметшілердің саны біршама асып отыр. Бұрынғы сандарға қарағанда жылына 3000-дай мемлекеттік қызметші академияның өзінде біліктілігін артса, ал біздің өңірлік оқу орталықтарында 8000-дай мемлекеттік қызметші біліктіліктерін артып отыр.